Мынау да, мынау да полностью толу керек. Сол кезде сен жеңесің. Ал сенде, Жоқ, қазір. мысалы үшін, Қайда бастады ше? Қарашы. Түсіндім. Мынаны Айтып отырамын, айтып отырамын. саламыз. Мен түсіндім. Айналдырамыз да. Мынау сенікі. Қарашы, мынаны айналдырамыз, бинго сияқты. Сосын кейін 83 дейді. 83 сенде болса, сенде болса, мына үшеумізде жоқ болып қалса, сен 83-ті барып мынаның үстіне басасың. Мына өз өз жинап отырамын. Иә. Короче, сенің қолыңдағы карта Қазір толу айтамын керек қой. Ержан, ол сразу көрінеді. Ал, кеттік. Бір аға ойнағанда көріне салатын Ал, нәрсе. кеттік. бір бірден болу керек Жоқ, пе? екі жерде, екі жерде. Екіден болу керек. Ал, давай. Ана тұра берсін. Тұр, аста салсын. А, біздің билетіміз ғой, иә? Е, мынау ақша, е, жеңсек аламыз. Жоқ, жоқ, қазір, қазір. Жоқ, мынау, короче, сенде 50, 50, сенде 53, сенде 53 болып қалса, мына қызылдармен басасың ғой. Желанияға ойнаймыз. Желанияға. Кім ұтады? Солар не өлең айтады, не би билейді. Давай, е. Давай, давай, давай. Тема ғой. Айгүл келмей ұйықтап отыр. Жеңіп, ұтады сөйтсе. Шүкірлік, қатты шүкірлік. Ел жеңілдететін сияқты. Саған Ай, ерке басып жеңілдеп керек. Қандай деймін ба? Жоқ, Жоқ, жаңадан бір неге салайық? Тарелка алып келейін бе? Жоқ, Банк. бас киімде. Сен бас, бас, Бас мен киім бас бар, бас. киім. Бір бас киім. Мына жеріне суық қалған. Екіні ала беріңізші. Білмеймін, Амелия, сен дедің ба? Неге кола бірдеңе кетіп қалған жоқ па? Жоқ. Амелия үш жаққа қойды. Так, Ал, кеттік. қазір Өлләхи. аналарды даже ортаға қой. Мына ортаға қой. Ала. Мына қызықты. Енді қазір, қазір Бір-бірімізге ами Бүйтіп бүйтіп алып. Жоқ, қазір. Бір жерге қойсай, сосын сен. Сен былай көрсетемін. Еркебек, сен көрсетші. Жоқ, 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 Артур, менде мысал үшін Көрсетемін, көрсетемін. 7 деген сан бар, сенде Мына жоқ бүйтіп қой. алшы. Міне, мынау бірден, қарашы, міне, қара. Шш, тыңда. Тыңдаңдар. Міне, қара. Ай, мынау бірден 10-ға дейін қатар мынау. Иә. Мынау 10-нан 20-ға дейін қатар. А, все. 20-дан 30-ға дейін қатар, мынау 30-дан 40-қа дейін қатар, мынау 40-тан 50-ге дейін, 50-ден 60-қа дейін, 60-тан 70-ке дейін, 70-тен 80-ге дейін, 80-нен 90-ға дейін қатар мынау. Түсіндің ба? Сен шыққан сандардың үстіне мынадан қандай сан шығады, мен біреу таңдап аламын. Жақсы сан бәрімізде болатын болса, бір бірден алып, мынадан бар санға Тауып қоямыз. қоямыз. Егер тапқанда бар ғой көзі. Ал енді, Дәшемә, сен істейсің ба? Бастайын ба? Жеңіс. Бірақ бір адам ғана, Екеуі біреу баста. ғана алады, иә? Мысалы үшін, қазір мен, қара, міне, аласың да, сан неше екенін айтасың. Міне, қара. Көрсетпеуім керек только. Біреу ғана. Көрсетесің. Көрсетесің. Біреу ғана аласың, біреу ғана аласың. Біреу ал. Неше? Көрсет, бүйтіп көрсетші. 19. 19. Кімде Қара да, 19 кімде бар? 19 бар? Міне, 19 жаңа. Менде жоқ. Кімде 19 бар? Менде жоқ. Өзіңдікін қара, өзіңдікін қара. Сен өзің Екінші қатардан қарайсыңдар ғой, болды. Екінші қатардан алып. Жоқ, жоқ. Сенде жоқ па? Жоқ. Жоқ. 18. 18. Давай, таста, жоқ, ешкімде жоқ. Оны әкел. Келе жоқ. Мына қалай жоқ болады? Не? Жоқ. Бәрі бір адам ойнап отырған. Оны мен түсіндім. 19. 19 жоқ менде. Жоқ, 19, 19 жоқ. Келесі. Қуаныш. Күшті екен. Біреу ғана аласың. Қанша? 5. 5. Менде бар, міне. Менде жоқ. 5, міне. Менде 5 бар, Мына үстіне жоқ. жоқ қоямын. Міне, 5. 5. Жоқ, сен бес жапсаң өзіңде. Еркебек. А, Өйткені бестен біреу ғана ғой. 5. Ал, кеттік. Бар ма сендерде бестен? Жоқ, бес жоқ. Бес жоқ па? Енді ала. 56. Әкел, менде бар. 50 жоқ. Менде бар. 56. Менде бар. Басма. 56. Ай, 56 жоқ па? Жоқ. Міне, қойып отырасың. Вот, түсіндім. 56, сен мені қарап отырасың ғой. Мен 56. құрт ұлып тұрмын. Кім кезек енді? Айкол Жеңген кезек. деді. А, қалай күшті ойын? Он үшке бер, пүшке. Менде бар. Сумканың ішінде пүшке Менде бар. бар. Сумканың ішінде пүшке бар. Аламын ғой. Не? 11 қыста қояды. Жеңе, әкел. Постышка алып. Чупек берейін. Жеңе, мен 11-ді бастым. Не, 11. Иә, иә. Бізге алып келдірші мынаны үйге. 44. Мен өзімде бар, міне. Менде жоқ. 44. Менде жоқ. 44. Айкол, 44 бар екен. Қызылмен белгілі. Қоя сал. Мен что-то жеңілетін сияқты. Е, ол. Өйткені сен ақыл ойнайсың, әлі ойын біткен жоқ, әлі қалай тағынан бастан шығады.